Назарларыңызда әлеует бағдарылмасы армысыздар студиядан азында өтәлі ғызы. Фич рейтингтік агенттігі Қазақстанның шетел валютасындағы беделін BBB+ денгейінде және ұлттық валютадағы рейтингі A- денгейінде екен растады. Бұл туралы экономика және бюджеттік жоспарлау министрлігі хабарлайды. Агенттік еліміздің тәуелсіз тенгеріміне оң баға берген. Мамандар банк тенгерімі тиімді құрылған, алмастыру бағамы икемді, режим шарттарында төмен әрі тұрақты, мемлекеттік басқару жүйесі жақсарған деп бағалауда. Алайда кемшіліктер де жоқ емес, мәселен, саяси қауіп-қатерден толығымен қорғалмаған, банк секторындағы менеджмент дұрыс жолға қойылмаған, азық-түлік бағасы жиі қымбаттайды. Бағаның тұрақсыздығы ел тұрғындарының қалтасына айтарлықтай салмақ түсіреді, дейді агенттік мамандары. Кеден одағы құрылғалы Қазақстанда автокөлік өндірісі 24 есеге артты. Қазір өндірістің жалпы көлемі 40 мыңнан астам данаға жетті. 2009-2013 жылдар аралығында кеден одағы мен біріккен экономикалық кеңістік аясында серіктес мемлекеттермен Қазақстанның тауар айналымы 88% артып 24 миллиард долларға жетті. Сонымен қатар кеден одағы елдеріне экспорт көлемі 62% өсті. Өңделген тауарлар экспортының үлесі 44%-дан 54%-ға дейін артты. Белгілі болғандай, кондитерлік өнімдер экспорты 3 есеге, трансформаторлар экспортының көлемі 11 есеге, Ресей мен Беларусь елдеріне шағын тонналық жүк машиналарының жеткізілімі 17 есеге өсті. Аккумуляторлар бойынша кеден одағы елдеріне экспорт 1,7 есеге, конденсаторлар 1,3 есеге, сусындар 13 есеге артқан. Қызылордада бір жылда шағын және орта бизнес кәсіпорындарының саны айтарлықтай артқан. Облыстық статистика департаментінің хабарлауынша, биыл тіркелген бизнес өкілдерінің саны 5545 болған. Бұл өткен жылдың сәуірімен салыстырғанда 8,1% артық. Тіркеуге алынған заңды тұлғалардың 18,7% көтерме және бөлшек сауда саласында, 18,3% құрылыс, 10% білім саласында жұмыс істейді. Жапонияның сыртқы саудадағы тапшылығы 107 миллиард ақш долларына жетті, деп хабарлайды елдің қаржы министрлігі. Бұл ел өткен жылы 69 триллион 80 миллиард иеннің өнімін сыртқа шығарып, экспорт көлемін 12,2% арттырған. Осы мерзім аралығындағы импорт көлемі де 19,6% артып, 80 триллион 67 миллиард иенге жеткен. Бұған Фукусима бір атом станциясында болған апат себеп болған. Естеріңізде болса, 2011 жылы елдегі ең ірі атом станциясында апат болып, барлық АЭС-тердің жұмысы тоқтатылған болатын. Осы себепті ел үкіметі электроэнергиясын өндіру үшін қосымша минералды отынды шетелдерден сатып алуға мәжбүр болды. Нақтырақ айтсақ, өткен жылы мұнай импорты 18,4%-ға, ал сұйытылған газ 18,2%-ға артқан. 2013 жылы Жапонияның сыртқы саудадағы тапшылығының өсуі салдарынан елдегі төлем теңгерімінің актив сальдосы 2012 жылмен салыстырғанда 81,3%-ға төмендеп, 790 миллиард иенге азайған. Бұл 1985 жылдан бергі ең төменгі көрсеткіш болып отыр. Форекс Клаб ұсынған мәліметтерге кезек берсе, кеше евро мен доллар деңге 1,3750 болып тіркелді. Алтын унциясы 1303 доллар 61 центті құрады. Ал мұнай баррелінің құны өткен күні 107,77 долларға дейін көтерілді. Бүгінгі күн болжамдарына келсек, евро мен доллар жұбы өткен аптадағы Еуропа орталық банкінің мәлімдемесінен кейін қысымға алынады. Бүгін Германияда іскерлік ортадағы жағдай жөніндегі жарияланатын деректер қос валютаның деңгейін түсіріп жіберуі мүмкін. Егер ZEW институтының шығаратын мәліметтері 41 деңгейінде болса, евро-доллар бағамы 1,3720-ға дейін құлдырауы мүмкін. Ал алтын бағам болса, ақыштан келетін статистикалық мәліметтерге тәуелді болады. Егер Американың көрсеткіштері көңіл көншітерлік болса, котировкалар бұрынғы деңгейінде қайтып оралып, унциясына 1287 долларды құрауы ықтимал. Брент маркалы мұнайдың баррелі бүгін 106,48 долларға жетуі мүмкін. Бұған ең алдымен ақыштағы өндірілетін мұнай мөлшерінің 30 жылдан бергі максимум мен шикі мұнай қорының рекордтық деңгейінде болуы әсер етеді. Әзірге айтарымыз осы, хабарымызды 24KZ сайтынан да көре аласыздар, сондай-ақ әлеуметтік желілерден де бақылап пікір қоса отырыңыздар. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.